Алматыда Тұңғыш Президент қорының студенттік шәкіртақы байқауының жеңімпаздары марапатталды. Байқау осымен 4-ші рет өткізіліп отыр. Оған Қазақстандағы жоғары және орта оқу орындарының оқу үлгерімі жоғары. Қоғамдық істерге белсенді араласқан студенттері және шығармашылық байқаулар мен олимпиада жеңімпаздары қатысады. Биылғы додаға еліміздің 30 университетінен 400 үміткер ұсынылған. Олардың арасынан 80 оқу үздігі іріктелді. Бұған дейін тек 30 студент атаулы шәкіртақы алып келсе, енді 80 студентке берілді. Қор шәкіртақысы бір оқу жылына тағайындалып, оны еленген студенттер ай сайын стипендия алып тұрады. Мен әншімін. Осы жобаға қатысқаныма өте қуаныштымын. Бұрын көп жұмыс істедім. Оқу және тағы басқа байқауларға қатыстым. Бұның маңызы зор, өйткені ол жаңа жетістіктерге, жаңа мақсаттарға жетелей береді студенттерді әртүрлі мамандықтарда.